Балалар, бүгінгі сабағымызда пиктограмма құруды және оны оқуды үйренеміз. Сонымен қатар диаграмма құрып, оны оқи алатын боласың. Ал енді балалар, диаграмма дегеніміз не екенін білу үшін келесі бейнебаянға назар аударамыз. Азат. Азат 7 жаста. Ол 1-ші сыныпта оқиды. Азаттың бойы 125 сантиметр. Шынымен де Азаттың бойы өте ұзын. Азаттың бойы 1 жаста 75 сантиметр болды. 2 жаста 88 сантиметр. 3 жаста 97 сантиметр. 5 жаста 100 сантиметр. 7 жаста 125 сантиметр болды. Осы мәліметтерді диаграмма деп аталатын сурет арқылы көрсетуге болады. Қарашы, онда Азаттың жасы және оған сәйкес бойының ұзындығы көрсетілген. Бұл Азаттың бойының диаграммасы. Балалар, біз диаграмманың не екенін түсіндік. Келесі бейнебаянға назар аудара отырып, пиктограмманың не екенін үйренетін боламыз. Сенің алдыңда қағаз қорап. Қораптың сыртындағы белгіні көрдің бе? Сен қалай ойлайсың? Ол нені білдіреді? Дұрыс, бұл қораптың ішіндегі затты құрғақ жерде сақтау керек деген белгі. Мұндай белгілер пиктограмма деп аталады. Пиктограмма символ ретінде пайдаланылатын сурет. Пиктограмма белгілі бір мағлұматты бейнелейтін кескін. Балалар, бүгінгі өткен тақырыбымызды бекіту мақсатында мына сұрақтарға жауап беріп көрейік. Бүгінгі алған білімдерімізді қолдана отырып, келесі тапсырмаларды орындап көрейік. Бұл тапсырмада диаграмма бойынша сұрақтарға жауап бер. 1-ші А сынып оқушыларының бір айда оқып шыққан беттер саны. Серік, Алан, Камила, Ермұрат, Ерлан. Оқушылардың қайсысы бәрінен көп оқыды? Оқушылардың қайсысы бәрінен аз оқыды? Кім 40 бет оқыды? Кімде екінші нәтиже? Кім 16 бет оқыды? Бұл тапсырма бойынша пиктограммалар нені білдіретінін табамыз. Яғни, сіздердің алдарыңызда пиктограммалар және олардың анықтамалары берілген. Оларды бір-бірімен сәйкестендіреміз. Мәнерлеп сырғанау, баскетбол, кедергілер арқылы жүгіру, эстафета. Қымбатты балалар, сендер жаңа тақырып бойынша ең негізгісін алдыңдар. Ары қарай мұғалімдерің толықтырады. Егер сұрақтарың болса, өз мұғалімдеріңе қоюларыңа болады. Алған білімдеріңді қолдана білу өз қолдарыңда. Сәттілік, жас достар!